Армыстар құрметті көрімен, атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы биржа жаңалықтарымен мен әнуар карбозов таныстырамын та касе индексі 0 бүтін жүзден он пайызға артып екі бүтін жүзден 76 пункт пунктке теңесті мұндай көрсеткіш соңғы рет ағымдағы жылдың 10-шы тамызында тіркелген екен индекс құрамына кіретін құнды қағаздар бағасы бүгін арта түсті сәйкесінше көк фишкалар көрсеткіші де ұлғайды барлық акциялар бағасы шамамен 1 пайызға артты тек қазминералстың акциялары бір бүтін жүзден 86 қымбаттап 2571 мың тең болды бұған бірінші кезекте мыс бағасының артуы түрткі болған Халық банк пен қазтранс ойл акциялары сәйкесінше 0 бүтін пайызға және 0 бүтін пайызға арзандады. Қаржынарығының табыстылығы валюта сұвопында 33 базистік пункт кедейін төмендеп, 7 бүтін жүзден пайызға тен болды. Ал репо сегментіне көрсеткіштер бір базистік пункт кедейін артып, 8 26 пайызды құрады. Тиржадан тұс аукционда ұлттық банктың екі нота саудаланды табыстылығы сегіз бүтін жүзден пайыз болатын апталық ноталар үш жүз миллиард теңгеге тең болды алайда сұраныс көлемі 9 пайызды құрады қалайлық ноталардың жылдық ставкасы сегіз бүтін жүзден пайыз ноталардың саудаланған бағасы жүз жиырма бір миллиард теңге сұраныс мөлшерленген көлемнен жиырма сегіз пайызға артық шықты валюта бағамына келсек доллардың орташа құны нөл бүтін жүзден жиырма төрт ә, теңгеге артып 367 жеті теңге тиынға тең болды яғни бүгін теңге 24 төрт тиынға әлсіреді сауда мөлшері жүз оннан бес миллион долларға тең қазіргі таңда бренд маркалы мұнайдың баррелі нөл бүтін оннан үш пайызға қымбаттап келеді ал рубль бағамы долларға қарағанда нөл бүтін оннан екі пайызға нығайған рубль демекші ресей валютасының теңгеге шаққандағы құны 5 теңге 56 алты сатылған валюта мөлшері 39 тоғыз оннан миллион рубль евро 419 тенге он тоғыз теңге барлығы бұқараға қажет болғаны 1 миллионы евро ал 150 елу мың дана юань елу теңге бағамымен сатылымға шықты бүгінгі айтарымыз осы биржадағы саудаларыңыз сәтті жүрсін ағайын